Астанада сырғанақта уақыт өткіземіз деп барған жүздеген адам майып боп жатыр. Біреулер коньки тебем деп құласа, екіншілері биік сырғанақта бір-біріне соқтығысып жарақаттанған, кейбіріне тіпті ота жасалыпты. Көпшілік мұз айдындарында қауіпсіздік ережелері сақталмаған деп отыр. Қыс болса, баласы да ересегі де уақыт өткізетін орындардың бірі осындай сырғанақтар. Әсіресе жоғарыдан төмен қарай зулағандардың қарасы қалың. Балалық шақты еске алып, бір сырғанақ көрмекшімін. Әрі сырғанақтың сапасын тексеріп барады. Ал кеттік. Бобслей сияқты. Байқамасаң, ауруханадан бірақ шығуға болады екен. Жай күндерінде қолдары босамайтын травматологтар мерекелік демалыстарда науқастардың саны мүлдем көбейгенін айтады. 31-і бізде 75 науқас болды. Оларда тоже арасында 43 науқас мұздан құлағандар. Сырғанақ деп жүр. Бір күні бізде 85 науқас түсті. Оның арасында 54 науқас мұздан құлап, катоктан, горкадан құлап нетілген. Бұл қаладағы бір жарақаттану бөлімінде тіркелген жайттар. Үш аудан бойынша ауруханаларды қоссақ, бұдан бірнеше есе көп екендігі айтпаса да түсінікті. Балаларының көңілін қимай мұз айдынына барған Бақыт жарақаттанғандардың бірі. Коньки тебемін деп жүріп, қолын сындырған. Кеше ота жасатыпты. Мен өзім мысалы бірінші рет тебетін адамға ескерту жасап, көрсетіп деген сияқты ғой. Ол жақсы, ол мен болдым. Ұлым қызым болса, балалар болса өте қиын ғой. Деген не ғой, ескертпе келешекте. Бірақ қауіпті болуы мүмкін. Анау жерде қанның іздері бар. Адамдар болу керек сияқты. Анаға кезектесіп бірінің қатар-қатармен екі үшеуімді реттеу. Ол қаланың біраз жерінде болдық, барлығында осындай. Астана әкімдігіндегілер біздің сауалымыздан кейін бұл мәселені қарауына алады деп үміттенеміз. Жалпы бір қалаға емес, барлық аймаққа ортақ мәселе іспетті. Бақтыр Әлбай, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.